Қайырлы кеш, құрметті WordPress курсының қатысушылары. Біз кезекті сабағымызды бастаймыз. Бүгін үшінші сабақ шаблонға контент қосу. Elementor плагині. Жалпы шаблон дегенді біз сіздермен бірге алдыңғы сабақта өткен болатынбыз. Енді бүгінгі сабақта сол шаблонмен жұмыс жасап, біз сол шаблонды контентпен толтыратын боламыз. Жалпы бүгінгі сабақта біз сіздермен мына гифкада көріп отырғандарыңыздай Elementor плагинімен жұмыс жасайтын боламыз. Жалпы бұл плагин негізінен осы контент толтырумен айналысады. Яғни сіз өзіңіздің шаблоныңызды осы плагиннің көмегімен өзіңіздің страницаларыңызды толтыра аласыз. Бұл жерде не бар? Бұл жерде сіз жай текст қойсаңыз болады. Сурет, видео, кнопкалар. Бұдан бөлек сіз осы плагиннің көмегімен иконкалар, Google карта секілді көптеген нәрселер қоя аласыз. Бір сөзбен айтқанда, бұл плагиннің мүмкіншіліктері өте көп. Ал енді практикаға көшейік. Практикаға көшпестен бұрын біз сіздермен бірге ең алдымен хампты қосуымыз қажет. Ол үшін хамп control иконкасын, яғни ярлыкын басамыз. Бұл жерде Apache дегенді қосамыз. Бұл біздің сервер. Және де бұдан бөлек MySQL бұл біздің мәліметтер қоры. Қазіргі кезде Apache бізде осы загрузкада тұр. Ал оған дейін браузерге өте берсек, браузерде біз өзіміздің localhost деп өзіміздің құрған сайтымызға өтеміз. Ол мына сілтеме бойынша localhost және де test.ru хампты жабасақ болады. localhost/test.ru біздің сайт қосылды. Енді келесі кезекте консольге өтеміз. Ол үшін консоль батырмасын басамыз. Бұл батырмада плагини батырмасына өтеміз. Және де добавить новый дегенді басамыз. Ашылған страницада Elementor деп жазамыз. Ашылды. Міне ең бірінші тұрған Elementor Constructor Site with Strings деген плагинді орнатамыз. Міне көріп отырғандарыңыздай, бұл плагинді қазіргі кезде 4 миллион активті қолданушы пайдаланады. Яғни бір сөзбен айтқан кезде танымал көпшілік қолданатын плагин. Плагин сәтті орнатылды. Енді келесі кезекте біз Activate батырмасын басамыз. Егер де біз осы батырманы баспасақ, біздің плагин іске қосылмайды. Міне, біздің плагин іске қосылды. Енді келесі кезекте біз мына бір батырманы басамыз. Ең алғашқы бетімізді құрастыратын боламыз қазіргі кезде. Ал енді қазір осы Elementor плагиннің ішкі бөліміне өтетін боламыз. Міне, бұл біздің алғашқы бет. Міне, бұл жерде мынандай штрих сызықтармен белгіленген, осы блоктың ішіне ғана біз өзіміздің контентімізді қоя аламыз. Енді келесі кезекте мына жерде осы блоктармен танысып кететін болсақ, бұл жерде ең бірінші секция, ішкі секция бөлімі. Бұны әкеліп осы блокқа қоямыз. Бұл секциямен біз мысалы мына жерге бір блок, мына жерге екінші блокты қоя аламыз. Яғни бір сөзбен айтқанда бір блокты екі блокқа бізге бөледі. Енді осы ішінде текст алып, мысалы, бірінші жерге осындай текст қойсақ болады. Яғни бұл жерге мысалы кез келген текст жазсақ болады. Мысалы, Audi деп жазамыз. Және де бұл тексттің ішкі редакторы. Бұл жерге сіздер осы тексттің мәтінін өзгертсеңіздер болады. Одан кейін барып сілтеме қойсаңыздар болады. Қандай да бір мысалы сіздерге мысалы осы текстті басқан кезде ашылатын мысалы сайт керек болса, мысалы қарапайым audi.com деп жазамыз. Келесі бұл жерде размер, яғни өлшемін береміз текстін. Кішкентай ма, немесе үлкен ба, оны өздеріңіз білесіздер. Келесі HTML тег дегеніміз, бұл осы HTML түріндегі осы текстін тегін көрсете аламыз. Бұл жерде мысалы div блогы ма, немесе h тег па, немесе p абзац. P дегеніміз негізі үлкен тексттерге қолданылады, яғни көп өлшемді тексттерге. Ал div мысалы бұл блог,
бұның ішіне де текст жазуға болады. H дегеніміз бұл кез келген текстің заголовкіге қолданылады. Бұл жерде қатты маңызы жоқ. H1 деп қоя берсеңіздер де болады. Ал мына жерде келесі текстің орналасуын көрсете аламыз. Бұл мысалы ұзындық бойынша ма, немесе оң жаққа ма, немесе орталықта тұра ма, сол жақта ма. Мысалы қарапайым орталыққа қарай қояйық. Енді келесі біз өзіміз элементтерге өтетін болсақ, келесі мына бір элементке басамыз, екінші блокқа плюс батырмасын басасыздар. Бұдан кейін барып келесі текст әкеп қойсаңыздар болады. Бұл жерге мысалы бұл жерге қарапайым бір кез келген текст жазсақ болады. Ауди мысалы керемет дегендей ма, өздеріңіз білесіздер. Бұл да сондай біз жаңа өткендей свойстволар, дәл сондай. Келесі енді жаңа блок қосайық. Бұл жерде плюс батырмасын басамыз. Бізге қанша баған қажет екенін сұрап жатыр. Бұл жерде біреуін бассақ, бізге бір блок, яғни бір баған береді. Екеуін бассақ, мына екі баған секілді, екі баған бізге құратын болады. Үшеуін бассақ, үш баған. Немесе бұл жерде үш баған тұр, және де олардың орналасуына байланысты әртүрлі варианттар сіздерге ұсынатын болады. Мысалы бізге 6 баған керек болса, осы батырманы басасыздар. Ол енді өздеріңіздің еріктеріңізде. Мысалы қарапайым мына бір 2 немесе 3 бағаны бар вариантты таңдайық. Бұл жерде сіздер мына плюс батырмасын басасыздар. Бізде элементтер ашылды. Осы элементтердің іштерінде мысалы келесіне сурет элементіне өтетін болсақ, бұл жерде сіздер мысалы кез келген сурет қоя аласыздар. Қарапайым мысалы бұл жерде келесі Audi сайтына өтетін болсақ, Audi деп Google-ға жазатын боламыз. Енді осы Audi'дің Қазақстандағы сайтына өтейік. Сайт ашылды. Енді келесі кезекте мысалы астыға қарай түссек, бұл жерде мысалы бір мына суретті алайық. Мына суретті орнатайық. Төрдің екінші жағын басамыз, оң жақ батырмасын. Сохранить картинку как батырмасын басамыз. Келесі кезекте орнататын директорияны көрсетеміз. Бұл жерде мысалы қарапайым загрузки батырмасын басайық. Орнатамыз. Келесі бізге мына бір көлікті алайық. Орнатамыз. Енді A5 деген көлікті алайық. Негізі бәрі бір-біріне ұқсас көліктер екен. Сохранить картинку как батырмасын басамыз. Келесі кезекте осы жерге біз өзіміздің орнатқан суретімізді жүктейтін боламыз. Бірінші мына көлікті алып орнатамыз. Ставить медиа деген батырманы басамыз. Келесі плюс батырмасын басамыз. Бұл жерге де сурет әкеліп қоямыз. Және де осы суретке мына бір батырманы басамыз. Загрузить файлы. Екінші суретімізді әкелеміз. Келесі үшінші бағанға өтеміз. Бұл жерге де изображение әкелеміз. Загрузить файлы батырмасын басамыз. Үшінші суретімізді әкеп орналастырамыз. Сайт медиа батырмасын басамыз. Енді келесі кезекте біз осы суреттерге есім беруіміз керек. Ол үшін плюс батырмасын басамыз. Тағы да бізге 3 баған қажет болады. 3 бағанды орналастырамыз. Енді келесі кезекте плюс батырмасын басамыз. Бұл жерде бізге жай ғана текст қажет. Текст әкелеміз. Және де бұл текстке бізде ең алдымен Audi A3, A4, A5 көліктерін орналастыратын боламыз. Бұл жерге былай жазамыз Audi A3. Келесі бұл жерге орта жағына қояйық. Центр дегенді таңдаймыз. Енді келесі кезекте осының өлшемін кішірейтейік. Ол үшін H5 батырмасын таңдаймыз. Енді келесі көлікке өтетін болсақ, бұл жерге де текст әкелеміз. Және де бұл текстке Audi Audi A4 деп жазамыз.
және де H5 батырмасын таңдаймыз, өлшемін кішірейтеміз және де орталыққа қарай орналастырамыз. Келесі плюс батырмасын басамыз. Бұл жерге де текст әкелеміз. Бұл жерге Audi A5 деп енгізетін боламыз. Audi A5. Дәл сондай H5-ті таңдаймыз және де орталыққа қарай орналастыратын боламыз. Енді бұл жерде біз ең алдымен осы контентті толтырдық. Келесі кезекте келесі элементтерге өтетін болсақ, плюс батырмасын басамыз, баған санын таңдаймыз, одан кейін барып плюс батырмасын басамыз және де бұл жерде бізде келесі элементке өтетін болсақ, бұл текстілі редактор. Осы элементті әкеліп орналастыратын боламыз. Бұл жерде енді сіз үлкен өлшемді тексттерді қоя аласыз. Яғни Audi сайтын ашайық. Бұл жерде мысалы кез келген бір үлкен өлшемді текстті ашатын болсақ, кез келген бір көлікті таңдайық. Audi A3 көлігін таңдаймыз. Көліктің мысалы кез келген бір текстін көшіріп алайық. Мына бір текст алайық. Одан кейін барып элементір сайтына өтіп, бұл жерге осы бір текстке орналастыратын боламыз. Және де бұл жерде сіздер мысалы осындай қылып таңдасаңыздар болады, яғни жирный текст па, курсивный ма, және де басқа да мысалы абзац емес, мүмкін заголовок ретінде, мысалы мына жерге текстің жоғары жағына мына текстті көшірсек, мына бір қысқа текстті көшіріп аламыз. Және де бұл жерге ставить етеміз текстті. Мына жерде абзац батырмасының орнына заголовок батырмасын таңдасақ, біздің осы кішігірім текст заголовкіге айналады. Кішкене өлшемін кішірейтейік. Және де бұдан бөлек біз медиа файлда орналастырсақ болады бұл жерге. Мысалы ол үшін осы көліктің мысалы осы жерден интер батырмасын басып, добавить медиа файл батырмасын басамыз. Және де кез келген бір көлікті таңдаймыз. Мысалы мына бір көлікті аламыз, ставить деген батырманы бассақ, осы жерде біздің суретіміз пайда болады. Ал енді келесі элементтерге өтетін болсақ, астыға қарай түсеміз, плюс батырмасын басамыз, қанша колонка баған керек екенін таңдаймыз. Одан кейін біз бұл жерде мына бізге қосылған плюс батырмасын басамыз. Бұл жерде біз мысалы видео орналастырсақ болады, кез келген бір видеоны қойсақ болады. Мысалы алайық, осы жерге әкеліп қоямыз. Осы видеоға біз мысалы кез келген бір сілтеме берсек болады. Бұл жерде мысалы сіздер интернетте ютубтан алып, мына жерге тек сілтеме қоя саласыздар, және де өзі видео автоматты түрде қосылатын болады. Мына жерде сіздер видеоның дауысын өшірсеңіздер болады, автоматты түрде қосылатындай қылып, логотипті мысалы өшіретіндей көптеген мүмкіншіліктер бар, оны өздеріңіз көре жатасыздар. Ал енді келесі элементтерге өте берейік. Бұл кезде бір баған дегенді таңдаймыз, плюс батырмасын басамыз. Одан кейін барып кнопка қойсаңыздар болады, көп қолданылатын элемент, жалпы кнопка. Бұл жерде кнопкаға басамыз, және де сіздер типін көрсете аласыздар. Яғни бұл жерде мысалы сіздер мысалы успех батырмасын таңдасаңыздар, типін сіз осы кнопканы батырманы басқаннан кейін сіздің сайтыңыз қайтадан обновить етілетін болады. Немесе предупреждениені бассаңыздар, сізден мысалы ескерту ретінде сұрайды. Сіз сенімдісіз бе осы батырманы басуға дегендей, немесе опасыз дегенді бассаңыздар, қателік екенін, яғни бір нәрсенің дұрыс емес екенін сізге көрсететін болады. Немесе жай ғана информацияны таңдасаңыздар, ақпарат ретінде шығаратын болады. Ал жалпы бұдан бөлек негізі сіздер мына жерге сілтемені көрсетсеңіздер болады. Яғни осы кнопканы басқаннан кейін осы сайт ашылады дегендей, одан кейін барып қай жерде орналасатынын және де астыға қарай түссеңіздер өлшемін берсеңіздер болады. Мысалы орташа дегендей, немесе басқа да. Одан кейін барып иконка, яғни осы суретін берсеңіздер болады осы кнопканың. Одан кейін текстін енгізсеңіздер болады. Мына жерге кез келген бір текст, мысалы переход дегендей ма, өздеріңіздің еріктеріңізде оның барлығы да. Ал енді келесі біз элементтерге өтейік. Мына жерге мысалы сілтеме дегенге мысалы кез келген осы басты бетке көшетіндей қылып
мына бір сілтемені қоя салайық. Келесі плюс батырмасын басамыз. Баған санын таңдаймыз. Бұл жерде плюс батырмасын басамыз. Келесі элемент ол разделитель. Осы элементті әкеліп орналастырамыз. Бұл жерде біздің келесі элементпен ортасына қарай сызық бейнеленетін болады. Ал сіздер осы жерде сызықтың ұзындығын мысалы таңдасаңыздар болады. Қаншама ұзындық және центр деген таңдасаңыздар орталыққа қарай орналастыратын болады. Одан кейін барып мысалы сіздер осы стилін таңдасаңыздар болады. Яғни екі сызық ретінде ма, әлде штрих түрінде ма, ол енді өздеріңіз көре жатасыздар. Ал тағы да басқа да мысалы ромбы тәріздес, жалпы көптеген стиль бар. Бұл жерде оны өздеріңіз қарап және де өздеріңіз қоя жатарсыздар. Келесі элементтерге көшейік. Келесі элемент ол бізде интервал. Бұл жерде сіздер мысалы осы бір интервалды көрсетсеңіздер болады. Оған мысалы кез келген бір таңдайық. Мысалы 100 деп алсақ, мына элементпен келесі элементтің ортасында осындай интервал пайда болатын болады. Яғни бір-біріне екі блок тиіп тұрмайтын болады. Келесі элемент бұл бізде карта. Осы картаны әкеліп қоятын болсақ, бұл жерде сіз өзіңіздің мысалы офисіңізге картаға сілтеме қойсаңыз болады. Енді картаға келетін болсақ, бұл жерде местонахождение деген жерге сіз өзіңіздің мысалы компанияның немесе офисіңіздің орналасқан адресін көрсетсеңіз болады. Бұл жерге мысалы біз ағылшынша Қазақстан деп жазайық. Қазақстан, одан кейін барып Алматы. Енді мысалы үтір қоясыздар. Қазір Алматы қаласы ашылды. Үтір қоясыздар. Мысалы Жандосова көшесі, мысалы стрит дейсіздер, да? Одан кейін бар үтір қоясыздар. Мысалы кез келген бір үйді көрсете саласыздар, мысалы. Бұл жерде міне картада осы адрес бізде ашылды. Енді одан кейін барып сіздер мысалы мына жерде картаны мысалы кішкене жақындатып қойсаңыздар болады, мысалы немесе кішкене алыстатып, оны енді өздеріңіз білесіздер. Және де картаның мысалы биіктігі бойынша мысалы қанша биіктік мысалы немесе үлкен болу керек па, оны енді өздеріңіз қоя жатасыздар. Келесі элементке өте берейік. Бұл жерге мына бір колонка таңдаймыз. Бұл жерден плюс батырмасын басамыз. Иконка. Сіз мысалы кез келген бір суретті әкеліп қойсаңыз болады. Бұл жерде мысалы суреттен кез келген мысалы иконка жұлдызша болсын, ол кез келген түрдегі иконканы сіз әкеліп осы жерге қойсаңыз болады. Одан кейін барып келесі батырмаларға көшейік. Бұл жерде плюс батырмасын басамыз. Және де бұл жерде ашылған элементтерде бұл астында тұрған про версиясының элементтері. Жалпы бұны алу үшін бізге осы элементтердің ақылы версиясын сатып алуымыз қажет. Ал одан кейін арты жақта мына жерге общий деген секцияға келетін болсақ, бұл жерде біз осы бір элементтерді көріп отырмыз. Және де енді осы элементтерге тоқтала кетейік. Жалпы бұл элементтерде бізде мысалы картинка с текстом, яғни сурет, оның астында текст. Одан кейін барып мысалы иконка с текстом деген таңдасаңыздар болады. Рейтингті таңдасаңыздар болады. Мысалы осы бір қызық элемент, негізі жақсы элемент, жақсы нәрсе. Осы элементке кішкене тоқтала кетейік. Бұл жерде сіз мысалы өзіңіздің мысалы шкалаңызды қойсаңыз болады. 0-ден 5-ке дейін, 0-ден 10-ға дейін немесе. Және де өзіңіздің рейтингіңізді көрсетесіз. Мысалы сіздің компанияңыздың рейтингі мысалы 8-де 9 деп алайық мысалы. 8-де 9 деп аламыз. Міне бұл жерде мысалы 8-де 6 десеңіздер кішкене өзгереді бұл жерде. Одан кейін барып сіздің стиль мысалы Unicode десеңіздер кішкене шамалы арықтау жұлдызшаны көрсетеді. Бұл жерде енді мына жерде фонт дегенде тұра берсін. Одан кейін барып контурын өзгерте аласыздар. Мысалы сыртқы жағында мысалы кішкене мысалы боялған немесе боялмаған деп. Енді бұнда да негізі қатты маңызды емес. Одан кейін барып заголовкасын көрсетсеңіздер болады. Мысалы наш рейтинг деп жазсаңыздар болады. Енді одан кейін барып орналасу орталықта, мысалы осы элементтің ортасында орналасатын болады. Одан кейін барып стильге өтетін болсақ, бұл жерде сіз мысалы түсін көрсетсеңіздер болады. Ол үшін мына бір батырманы басамыз. Мысалы жасыл таңдасақ, жасыл түс болады біздің текстіміз. Ал одан кейін барып мысалы типография дегенге таңдасаңыздар, бұл жерде мысалы өлшемін көрсетсеңіздер болады. Мысалы текстің өлшемі
35 пиксель ма, пиксельде немесе басқа да форматтарда көрсетсеңіздер болады. Одан кейін барып бұл жерде сіздер мысалы шрифтті көрсетсеңіздер болады. Arial ма, Tacoma ма, оны негізі қатты ерекшелік негізі маңыздылығы жоқ. Одан кейін барып тағы да басқа да түрлі стильдерді көрсетсеңіздер болады бұл жерде. Ал енді келесі не өтетін болсақ, бұл жерде 30 топ. Сізде мысалы осы текст пен жұлдызшаның арасындағы 30 топты берсеңіз болады. Одан кейін барып келесі жұлдызшаға өтетін болсақ, бұл жерде жұлдызшаның өлшемін өзгертсеңіздер болады. Мысалы кез келген бір алып, мысалы мына жерде 35 деп қойсақ, осындай болады. Немесе кішкентай қылып көрсетсеңіздер де болады. 30 топ. Бір жұлдызшалардың арасындағы 30 топтарды мысалы өзгертсеңіздер болады. Одан кейін барып түсін, жұлдызшаның түсін өзгертсеңіздер болады. Мысалы қызыл түс, немесе кез келген түс қойсаңыздар болады бұл жерде. Одан кейін барып мынандай бір стильде керемет стиль бар. Бұл жерде боялмаған жұлдызшаның мысалы сіздер кішкене қылып мысалы розовый түсті таңдасаңыздар болады, әдемірек көрінеді. Ал енді біз келесі элементтерге өтейік. Плюс батырмасын басасыздар, баған санын таңдайсыздар. Одан кейін барып мына плюс батырмасын басамыз. Енді астыға қарай өтеміз. Ең астына өткен кезде мынандай мысалы карусель деген керемет бір элемент бар. Бұл элементте мысалы сіздің суреттерді карусель секілді айналдырып қосып отыратын болады. Бұл жерге мысалы изображение дегенге мысалы мына бір 3 суретті таңдасақ, осы 3 суретті таңдадық, создать деген батырманы басамыз. Одан кейін барып мынаның астына мысалы текст жазсаңыздар болады, мысалы кез келген аудио мысалы A3, одан кейін барып A4 және де A5 деп енгізсек, ставить батырмасын басамыз. Міне біздің осы сурет қосылды. Одан кейін барып бұл жерде размер изображения деген жерге біз осы суретіміздің өлшемін көрсетсек болады. Бұл жерде мысалы medium десек, кішкене суретіміз орташа өлшемді болады. Одан кейін барып бұл жерде мысалы үлкен өлшемді керек болса, мына бір үлкен өлшемді таңдайтын боламыз. Одан кейін барып келесісіне өтетін болсақ, мысалы бір бетте қанша слайд көрсететінін біз анықтасақ болады. Мысалы бір десек, тек қана бір суретті, екі десек, екі суретті көрсететін болады бізге. Ал одан кейін барып біреу деп қалдырайық. Одан кейін барып мына жерде созу дегенді таңдасақ, мысалы DAW деген батырмасын таңдасақ, кішкене үлкен қылып біздің суретімізді үлкен өлшемді қылып көрсететін болады. Мына жерде біздің енді суретіміз кішкентай болғасын, шамалы анықтау емес болып қалды. Сіздер енді үлкен суреттерді мысалы ала жатасыздар бұл жерде, немесе бұның мысалы кішкене размерін кішірейтсек те болады былай. Одан кейін барып біз навигация дегенге келетін болсақ, мысалы стрелка десеңіздер, осы суреттің мысалы екі шетінде, яғни осындай стрелка тұратын болады, немесе точка десеңіздер, мына бір суреттің асты жағында мысалы келесі беттерге өту үшін нүкте бейнеленетін болады. Одан кейін барып сілтеме, мысалы медиафайл десеңіздер, осы суретке мысалы сілтеме қоя аласыздар. Одан кейін барып подпись деген жерге мысалы заголовок дегенді таңдасаңыздар, мысалы осы суреттің астында осы суреттің мысалы қалай аталады, сол суреттің атын көрсетеді. Біз енді бұл жерде заголовок емес, подпись дегенді таңдаймыз. Біз бағана қойғандай мысалы A3 немесе A4, A5 деп өсіп астында аты шығып тұратын болады. Ал енді келесі элементтерге өтейік. Біз осы баған санын таңдаймыз. Одан кейін барып ең астына қарай өтеміз. Бұл жерде жалпы сіздер галерея бір емес бірнеше сурет қойсаңыздар болады. Счетчик мысалы осы бір элемент, керемет элемент негізі. Бұл жерде сіз мысалы өзіңізге сан беріп қойсаңыз болады. Мысалы сіз мына жерге конечная цифра дегенге сіз мысалы кез келген бір сан көрсетесіз. Мысалы 67 деп алайық. Одан кейін барып 67-ге дейін осы сан ойналатын болады. Одан кейін барып префикс дейді. Бұл жерде префикс мысалы 2 деп таңдасақ, мысалы осы санның алдына 2 саны қосылатын болады. 5 десек, мысалы 5 саны қосылатын болады. Бұл енді негізі біз өшіріп тастай салайық. Одан кейін барып суффикс номера дегенге мысалы осы нөмірдің соңына қарай мысалы 6 санын қосады, немесе кез келген бір санды қосатын болады. Одан кейін барып длительность анимация дегенге мысалы қанша секунд аралығында сізге қосылу керек, осы счетчик қанша уақыт аралығында айналу керек. Мысалы біз 3 десек, бұл жерде 3000 деп таңдаймыз, өйткені бұл миллисекундта 3 секундтың ішінде айналатын болады. Жалпы бұдан бөлек тағы да
бұл жерде заголовок берсек болады. Бұл кезде мысалы біз былай алайық. Біз осынша клиентке тауар саттық дегендей мысалы. Немесе тауар емес, мысалы көлік саттық. Көлік саттық. Бұл жерде енді 67 емес, енді 67 мың деп па, мысалы енді 7 мың дегендей мысалы. Өзгерте берсеңіздер болады. Енді қанша қоясыздар, оны өздеріңіздің еріктеріңізде. Ал енді келесі батырмаға өтейік. Плюс батырмасын басамыз. Баған санын таңдаймыз. Одан кейін барып ең астына қарай түсеміз. Бұл жерде тағы да басқа да элементтер бар. Мысалы отзыв клиент, мысалы клиенттердің ойлары жайлы. Одан кейін барып мысалы прогресс, мысалы сіз мысалы қанша прогресс жасағаныңызды қойсаңыз болады. Немесе көптеген спойлер секілді, мысалы осы әлеуметтік желілерге, мысалы иконкалар, яғни әлеуметтік желіге сіз өзіңіздің мысалы сілтемеңізді қойсаңыз болады. Одан кейін барып мысалы HTML элемент қойсаңыз болады. Егер сіз кішкене HTML тілін білсеңіз, HTML элементтер қойсаңыз болады бұл жерге. Одан кейін барып көптеген негізі сайдбар секілді, немесе музыка қойғыңыз келсе, мысалы музыка әкеліп қойсаңыз болады. Оның енді негізі бұл жерде өте көп элементтер бар. Оны енді бізде бәрін қарастыруға уақыт жоқ. Сол себепті өздеріңіз асықпай барлық элементтерді көріп, кішкене жұмыс жасап, үйреніп көріңіздер. Ал енді біз келесі бетке өтетін болсақ, өтпестен бұрын біз опубликовать батырмасын міндетті түрде басамыз. Бұл батырманы баспасақ, біздің өзгертілген барлық жасаған контенттеріміз сақталмайтын болады. Одан кейін біз мына бір батырманы басып, Waiting батырмасын бассақ, біз осы келесі элементтер плагиннен шығатын боламыз. Одан кейін барып мына жерге, мысалы қарапайым түрде localhost, одан кейін барып test.ru деп жазсақ, біз өзіміздің осы құрған сайтымызды көрсек болады. Ал бірақ қарасақ, біздің құрастырған сайт бұл жерде жоқ. Неліктен дегенге сұраққа келетін болсақ, өйткені біз өзіміздің осы страницамызды қосқан жоқпыз. Ол үшін біз мына жерде элементер деген бет, біздің қосқан бетіміз осы жерде тұр. Енді осы бетті біз қосу үшін бұл жерде мысалы біз мына бетті изменить батырмасы арқылы осы мысалы страницаның атын өзгертсек болады. Мына жерде элементер дегеннің орнына мысалы home деп па, мысалы кез келген нәрсе жазсаңыздар болады. Одан кейін бар кімге көрінеді, қашан қосылады деген сияқты кішігірім настройкаларын өзгертсеңіздер болады. Ал енді осы бетті біз өзіміздің сайтымызға қосайық. Ол үшін біз өзіміздің сайтымызда келесі менюіне өтетін боламыз. Ол үшін біз мысалы тема дегенге өтеміз. Осы біздің қосылған страницаға настроить батырмасын басамыз. Біздің осы ішкі шаблон ашылды. Енді бұл жерде біз мысалы меню батырмасын өтсек, бұл жерде main деген тұр, біздің басты осы меню. Одан кейін барып осы жерге добавить элементы дегенге қосамыз. Бұл жерде енді мына жерде home деген тұр, мысалы біздің страница тұр. Осы страницаны қоссақ, мына жерде біздің осы бет қосылатын болады. Одан кейін барып мына жерде опубликовать батырмасын басамыз. Одан кейін мына жерде көріп отырғандарыңыздай home батырмасы шықты. Енді осы сайтқа өтеміз. Осы сайтты Ctrl-R батырмасын бассаңыздар, осы страница обновить етіледі. Home батырмасын басамыз. Басқаннан кейін біздің бағана құрған осы элементер плагинде құрған сайтымыз ашылатын болады. Мына жерде біздің карта, Google карта. Одан кейін барып мына жерге счетчикке өтсек, мына жерде біздің счетчигіміз қосылмай қалыпты. Енді осы страницаны обновить ететін болсақ, ең астына қарай өтсек, міне біздің счетчигіміз 3 секунд уақыт аралығында айналып шықты. Одан кейін барып мына бір суретті мысалы біз екіншісіне қарай, үшіншісіне қарай сіздер мысалы айналдырсаңыздар болады. Яғни бағанаға өткен карусель элементі. Бұл сурет негізі автоматты түрде айнала береді. Ал енді одан кейін барып, жалпы осындай секілді сіздер мысалы көптеген осы элементер плагиннің көмегімен біз сіздермен осы
сайттың басы бетін құрдық. Енді келесі кезекте сайттың компания жайлы деген страницасын құратын болсақ, ол үшін біз сіздермен страницы батырмасын басамыз. Және де бұдан кейін добавить новую деген батырманы басамыз. Және де бұл жерде біздің жаңа страницаның атын сұрап тұр. Оған мысалы about деп жазамыз. Одан кейін барып, мысалы, описаниені жазсаңыздар да болады, жазбасаңыздар да болады, ол енді өздеріңіз еріктеріңізде. Одан кейін барып опубликовать деген батырманы басамыз. Одан кейін барып, біз осы батырмадан басқаннан кейін біздің осы страница құрылды. Одан кейін барып редактировать Elementor деген батырма бар. Соны басамыз. Бұл батырманы басқаннан кейін біз осы Elementor плагиніне қарай өтетін боламыз. Және де бұл плагинде біз осы құрған about деген біздің осы страница ашылды. Бұл страницада біз осы бетке, мысалы, сіздермен бірге бағанадан бері элементтермен жұмыс жасағанбыз. Ал енді бұл жерде негізі сіздер осындай әр бетке элемент қойып жүрмеу үшін негізі Elementor плагинде дайын шаблондарда қарастырылған. Яғни сіз мына бір плюс батырмасының жанындағы осы папка иконкасына бассаңыз, дайын мына жерде неше түрлі дайын шаблондар бар. Яғни сіз өзіңізге ұнаған шаблондарды алсаңыз болады. Тегінде, ақылыда неше түрлі шаблондар бар. Бұл жерде мысалы мына жерге поиск батырмасы, мысалы about деп жазсақ, яғни компания жайлы неше түрлі шаблондарды алсақ болады. Мына бір шаблонды мен орнатсам, бірақ орнатпастан бұрын біз міндетті түрде осы Elementor сайтына тіркелуіміз қажет. Яғни біздің аккаунтымыз болуы қажет. Create an account деген батырманы басамыз. Одан кейін барып біз өзіміздің emailді көрсетеміз. Мысалы, мен өзімнің emailімді жазамын. Одан кейін барып біз өзімізге мысалы құпия сөз көрсетеміз. Одан кейін enter батырмасын басамыз. Осыдан кейін біз осы Elementor сайтына сәтті түрде қосылдық. Одан кейін барып connect деген батырманы басамыз. Біздің сайтпен байланыстырамыз. Одан кейін барып бізге осы орнатқымыз келген шаблонға досы беріледі. Ол үшін мына жерде мына бір батырманы басамыз, импортируй шаблон деген батырманы бассақ, бұл жерде біздің жаңағы алған шаблонымыз осы бетке орнатылады. Яғни сіз ешқандай да элемент қоймайсыз, дайын түрде, және де мына элементтерде сіз текст, иконка бәрін өзгерте аласыз. Өзіңіздің компанияңыз жайлы, мысалы, мына жерде about us дегенге мысалы өзіңіз мысалы мына жерге басасыз да, текстке дәл жаңағы біз өткен элементтер дәл сол күйінде сіз тек осы дайын түрде аласыз, және де өзгертетін жерде өзгертесіз. Мысалы, о нас деп өзгертсеңіздер болады. Мына жерге текст берсеңіздер болады. Мына жерде мына бағана біз өткен сызық элементі, бұны мысалы алып сіздер мысалы сплошной емес, мысалы шрифт түрінде мысалы көрсетсеңіздер болады. Одан кейін бар Facebookқа мысалы Facebook жайлы мысалы өзіңіздің мысалы сілтемеңізді қойсаңыз болады. Одан кейін бар мысалы мынандай тексттер, блоктар, мынау иконка мысалы жүректің суреті бар. Ал енді келесі блоктарға өтетін болсақ, мына жерде мысалы карусель біз сіздермен өткен осы элемент бар. Бұл жерде мысалы сіз неше түрлі мысалы мынау суреттерді алып, мысалы өзіңіздің компанияңыздың мысалы бірге жұмыс жасайтын компаниялардың суреттерін қойып, одан кейін барып тағы да басқа мысалы түрлі свойстволарын мысалы өзгертсеңіз болады. Одан кейін барып жаңа элемент қоссаңыз болады, мысалы астына қарай мына жерден таңдап аласыз, өзіңізге ұнайтын элементті таңдайсыз. Одан кейін барып мына жерде плюс батырмасын басасыз. Одан кейін барып мысалы кез келген мысалы сурет қойғыңыз келе ма, сурет қоясыздар. Бағана өткендей дәл сондай түрде. Бұның бәрі де негізі өте керемет, өте ыңғайлы. Одан кейін барып барлығын жасап болғаннан кейін барып мына жерде мысалы обновить батырмасын басамыз. Міндетті түрде біздің бұны баспасақ біздің барлық өзгерген нәрселеріміз сақталмайды. Одан кейін барып выйти батырмасын басамыз. И одан кейін барып біз осы WordPress-тің настройкасына қарай өтеміз. Мына жерде внешний вид, темы, настрой деген батырмаға өтсек, бұл жерде дәл бағанағыдай осы меню батырмасына біздің осы компания жайлы деген бетімізді қосатын боламыз. Мен батырмасын басамыз, добавить элементы дегенге, мына жерде about деген бұл компания жайлы деген бет.
және де осыны қоссақ, одан кейін бір опубликовать дегенді басамыз. Мына жерде мына about деген батырма пайда болды. Одан кейін барып сайтымызға қарай өтеміз. Ctrl-R-ді басамыз. Одан кейін барып мына жерде about деген батырманы бассақ, мына жерде біздің жаңа ғана қосқан осы бетіміз қосылды. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Көргендеріңізге рахмет. Сіздерге үй тапсырмасы осы беттерді өзіңіздің мысалы дайын шаблонды, кез келген бір шаблонды орнатып, және де өзіңіздің компанияңыз болсын, немесе кез келген бір дайын компанияларды алып, интернеттен Технодом болсын, немесе Каспи, Колеса секілді сайттарды алып, сол жақтағы мәліметтерді осында әкеліп, өзіңіздің сайтыңызға әкеліп, яғни сурет болсын, медиа файл, текст болсын, соны көшіріп, осы шаблонды түрлендіру. Ал осымен біздің сабағымыз аяқталды. Көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.